Шыдам, ол да сендік сүт еді. Ақ сүт берген қашан да үміт күтеді. Отанымда тек өзіңнен басталып, жауларыма жеткен жерден бітеді. Тұманбай Молдағалиев, «Арулар». Әйелдердің күні дейді бұл күнді, бақтар жайнап сайратады бұлбұлды. Еркек түгіл еркелерге берем деп, қолдарына ұстап алыпты бір гүлді. Осынау күн беделі бір өскен күн, жұрттың бәрін мен өзіме дос көрдім. Қай қияға жұмсаса да баратын, әйелдерге антын бұзбас әскермін. Ұмытылмай сонау жастық кездегі айтылады махаббаттың сөздері. Гүлдерекше ұнатады әйелдер, гүлдерге ұқсап тұрғаннан соң өздері. Көктем алды Алатаудың өңірін, таңмен бірге әнге басты бегінім. Бір шоқ гүлді мен де келем көтеріп, сүйіп